Күй кек түрлі болады. Жиі кездесетін ол жаңағы сілтімен немесе қышқылмен күйу. Бейқамдықтың кесірі. Көп жағдайда ата-аналар өз бетімен үйлерінде алуға тырысады. Аламын деп, одан ары қарай тығыз жетіп жатады. Барымызда, базарымызда балалар. Желкілдеп өсіп келетін бүлдіршін тіршіліктің жалғасы, артыңдағы тұяқ. Осыны біле тұра кейде селқостыққа барамыз. Қазір жеткіншектер демалыста өз еркімен жүрайтсе де ең көп апатқа шырайтында шағы осы екен. Біз бүгін әкешенің қамсыздығынан болған келеңсіз жайттар туралы айтпақпыз. Жалпы қандай шағымдарыңыз бар? Екуада, түркала. Перепонкада ма? Соңғы рет қашан ақты құлағы? Алмат Жандаулетов елордалық номер 2-ші балалар ауруханасының лор дәрігері. Шұғыл қабылдау бөлімінде жиі отырады. Өздеріне өздері бейнет тауып алған балалар алдына көп келеді ау. Біріншіден, мұндай жағдайда біз көбінесе мұрын қуысында болады. Әр түрлі бөгде заттар. Оның көбінесе олардың ішінде мойыншақ, немесе үйдегі жаңағы дәнді дақылдарды бала, немесе жеміс жидектерін, сүйектерін мұрын қуысына салып жібереді. Ондай жағдайда дереу дәрігерге қаралу керек. Себебі ол тыныс жолында тұрған бөгде зат потенциалды ауыр асқынуларға алып келуі мүмкін. Мұрынға түскен бөгде зат тыныс алуға кедергі жасайды. Ол әріге, өңеш пен өкпеге де өтіп кетуі ғажап емес. Ал пышылдап отырған баланың мұрнында бірдеме тұрғанын көріп, әке-шешесі өз күшімен алуға тырысады. Бергі кіреберісінде тұрған кезде бірден дәрігерге алып кеп көрсету керек. Сол кезде дәрігерге оңайырақ болады алып тастау. Кейбір жағдайларда өте қатты асқым кеткенде балаға жалпы наркоз беріп алып жататын кездерімізде болады. Сонымен қатар кішкентай балаларда мұрын қуысына химиялық күйдіруді тудыратын, мысалы кішкентай батарейкалар болады оны, таблетка, дейді ғой. Сондай батарейкаларды салып жіберіп, мұрын қуысында оны тез арада дәрігерге алып кеп, оны алып тастамаса, ол мұрынға түсіп ылғалданған батарейкалар, олар тотыға бастайды су тигеннен кейін. Тотығып, химиялық күйік шақыра бастайды. Көбінше бронхтарда болады бөгде зат. Ол кезде біз ауруханаға жатқызамыз. Жалпы наркоз арқылы бронхоскопия жасап, бөгде затты бронхтардан алып тастайды. 2-3 күн стационарлық емде жатады. Бронхоскопия ол операция емес, манипуляция болып саналады. Сол тәулікте келсе, ешқандай последствиясы болмайды, алып тастайды. Жұтып қою, мұрын мен құлаққа ұсақ затты тығып жіберу дәл сол еңбектеп жүрген бала үшін түк емес. Енді қараңыз, былтыр 149 жеткіншектің асқазанынан бөгде зат алынып, артынша ағза тазартылып, ем-дом қабылдаған. Биылдың 8 айында олардың саны 58-ге жетіп отыр. Ең алғашқы бірінші көмек көрсетіледі шұғыл жағдайларда. Бізге бөгде зат жұтып қою фактілермен келеді. Ол мүмкін өкпесіне тұрып қалады, бронхтарда тұрып қалуы мүмкін, өңеште тұрып қалады. Ол кезде бірінші жаңағы рентген снимкалар жасап тексеріп аламыз, қай жерде тұрғанына байланысты. Ары қарай ем қолданамыз. Мамандарды тыңдағаннан кейін осындайда болады екен ау деген ой келеді. Бір аурухананың қабылдау бөліміне түсетін балалардың деңгейінде қарап отырғаннан кейін солар қабылдаған бөтен заттарды тізбектеп көрелік. Ұсақ тиын, моншақ, ұсақ магниттерді жұтып қою бер жағы, ыдыс аяқ жуатын химиялық заттар мен сірке суын ішіп қою көп. Көбінше 5 жасқа дейінгі балалар. Енді олар бәріне қызығат, алып, қарайды, ештеңен білмейді ғой. Сондықтан сол жаске көнше кездеседі. Бала сол жұтқан, затты жұтқан жерде отырады, жылап отырады бала. И қасында жаңағы ашылған бөгде зат уже ашылып тұрады, иісі шығып тұрады. Ну, көбінше уксус жұтады балалар. Немесе мынау туалет ванна жуатын белезна, хлор құрамында бар химиялық заттар. Клиникасы көбінше аузынан су ағады көп. Құсады, жағдайы, жалпы жағдайы ухудшается, ауырсыну сезімдері болады балаларда. Сол бізге келеді, сол жағдайына қарап, жатқызу больницаға, алғашқы көмек ол жерде енді. Ауырсыну басу, көбінше антибиотик бақылауда болады.
Асель Серікбаеваның баласы қазір 2,5 жаста. Осыдан бір жыл бұрын еңбектер жүрген бүлдіршін бір ажалынан қалды. С жидкостью для мытья казанов в оранжевой упаковке оказалось очень доступно для него. И он ее в рот взял. Қазан тазалауға арналған сары құтыдағы ертінді сатып алған. Бір күні қарасам, құтының қақпағы ашық жатыр. Аузын ашып, ескеп көріп едім, ерсі болар ес байқамадым. Бірақ сезіктендім. Бірден аузын сумен шайдым. Бала мазасыздан бады. Сол бойы ұйықтап қалды. Түннің бір уағында оянып, құса бастады. Жедел жәрдем келіншекті баласымен ауруханаға жеткізді. Тексеріле келе, өңештің күйгені анық болды. 3-4 күн дененің қызуы көтеріліп, баланың тағдыры тал ұшында тұрды. Бүлдіршіннің көрері бар екен, ол қиын күндер артта қалды. Пролежали мы очень долго, 5 недель с этой проблемой. Вот, но первое время ребенок не мог нормально кушать. Твердую пищу и не только... Ауруханада 5 апта жаттық. Басында тамақ табатпады. Жұта алмай қиналды. Психологиялық жағынан да балам ұзақ бейімделе алмады. Дәрігерлер сұңғылау процедурасын аптасына бірнеше рет жасап, қолдарынан келгенше көмек беруге тырысты. Дұрыс емнің арқасында бала көтерілді. Басында жеткіншек апта сайын ауруханаға келіп отырды. Қазір айына бір рет келіп, ем-дом қабылдап тексеріліп кетеді. Егер де екінші, үшінші дәрежеде, ауыр дәреже болатын болса, өңешті сұңғылау әдісін қолданамыз. Орысша айтқанда бужирование дейді. Арнайы бізде резинке түтіктер бар. Сол баланың жасына қарай өңешке сұқылау арқылы, яғни таралып келе жатқан жерін ашамыз. Бұл бізде алғашқы аптадан басталады, сондықтан ұзақ жалғасады. Ай сайын сосын ФГД жасап қайталап тұрамыз. Адам өз-өзіне жамандық болсын дейді ма? Бар кінәрат бейқамдықта. Алаңсызбыз. Есі жоқ бүлдіршін үшін бәрі қызық. Қолға ұстап, дәмін татып көру түйсіктегі дүние. Сонымен бала өседі, дамиды. Тек солай екен-ау деп отыра беруге де жол жоқ. Әйтсе де сандар басқаша сөйлейді. Былтырдан бері бөтен зат иіскеп қойғаны үшін химиялық күйік шалған. Екі бала тіркелсе, жаман зат ішіп қойғандары одан еселеп көп. Биылдыққа 33 жеткіншек. Бала химиялық күйімен түскен кезде ең алғашқы әрекет ол жеп қойған химиялық немесе ішіп қойған химиялық затқа байланысты. Егер де қышқыл немесе сілті қышқыл ішіп қоятын болса, оны сілтімен затпен нейтралдау керек. Егер де сілтілі зат ішіп қоятын болса, оны қышқылмен сүрту керек. Мысалға калий перманганат, өзіміз білетін марганцовка дейді, соны жеп қойған кезде ауыз қуысын қышқылмен шайу керек болады, сүрту керек. Немесе қолға дәкені орап алып, ол қолда ең бар жиі кездесетін қышқыл ол лимон қышқылы, кәдімгі лимон қышқылын сөлімен сүртуге болады. Немесе аскорбин қышқылы, сонымен сүртуге болады ауыз қуысын. Аузынан ақ көбі қатып, лоқсып жатқан баланы көргенде адамда ес қалады ма дейсіз ба? Әбіржіп не істеріңді білмейде қаласың. Әтсіде мамандар ондай кезде ес жиіп, салқын қандылық таныту үлкен аурудың алдын алумен бірдей екен айтады. Бала білместен бөтен зат ішіп қойса, мүмкіндігінше көп су іштіріп, қыстыру абзал болар. Артынша жедел жәрдем шақыру міндет. Сірке суымен уланған кезде ол кезде күйімен бөлек улану белгілері болады. Және асқазан ішек жолдарына түскеннен кейін қанға сіңіп, ол жедел бүйректің жетіспеушілігіне алып келетін жағдайлар болады. Және өлім көрсеткіші де бұл кезде жоғары болады. Өңештің тесілуі болып жатады сілтімен жұтып қойған кезде. Қазір жиі кездесетін ата-аналар онша мән бермейді. Мынау қазанды тазалайтын ыдыс аяқ жуатын заттар бар. Бұлар өте қауіпті. Яғни күйгеннен кейін де ұзақ жылдар, ұзақ айлар емделетін сондай бір қауіпті өңештің күйіктеріне алып келіп жатады.